Қазақстанда риэлторлық қызметтің ұлттық стандарты әзірленді. Енді биылдан бастап бұл тізімге тек сынақтан өткен кәсіби тәжірибесі мол мамандар ғана кіреді. Осылайша тұтынушы қандай адаммен байланысқанын электронды ортақ жүйеден көре алады. Себебі соңғы уақытта пәтер іздеген тұрғындарды алдап, ақшасын өптеп кететін алаяқтар көбейген. Жаңа талап осы қылмысқа тосқауыл бола ала ма? Раушан Сайлауқызы айтады. Аружан Әшімова үшінші курста оқиды. Қалаға алғаш келген жылдары аңғалдықтан алданған. Жалдап тұратын пәтерізде риэлтордың жарнамасына сенген. Делдалмен телефон арқылы тілдескен ол, алдын ала ақша аударып жібереді. Біз ұнаған пәтерді таңдадық, мамамен бірге, анамен бірге. Содан кейін біз оған предоплата 20 000 теңгеге істедік. Содан кейін біздің СМС қоңырау шалғанда ол трубканы көтермеді. Содан кейін біз түсіндік оның бізді алдап кеткені. Ақмарал Күбірбаева да риэлторлардың заңсыз әрекетіне зардап шектім деп отыр. Әпкесінің сатылымға қойған пәтерін келушілерге көрсетемін деп, қарызға белшесінен батты. Бірге келген риэлтор көрсеткеніңізді растайтын құжат деп қол қойдырады. Арада жарты жыл өткен соң сот орындаушылардан 700 000 теңге қарызыңыз бар деген қағаз келеді. Услуги предоставили 100%. 100% қызмет көрсеттік, бірақ ақысын төлемеді деп айтқан. Факт бойынша бұл пәтер маған тиесілі емес. Мен жай ғана көрсеттім. Үй иесі апайым. Арамызда сенім хатта жоқ. Апайым кейін оны басқа клиенттерге сатты. Еш қатысым жоқ, мен қарызға баттым. Осы мәселемен күресемін деп жүйкемде жоқарды. Жарты жыл болды соттасып жүрміз. Әккілердің тұзағына түсіп, сан соғып қалғандардың көптігін әлеуметтік желдегі шағымдардан байқау қиын емес. Сондықтан зардап шеккендер риэлторлардың жұмысын реттейтін арнайы заңға жеттейді. Бірақ кейбір депутаттар оның қажеті жоқ деп есептейді. Себебі адамдардың құқықтық қарым-қатынасын реттейтін азаматтық кодекс бұрыннан бар. Тікелей риэлтор деп әр мамандықта бөліп жататын ештеңесі жоқ. Біздің тек азаматтарымызға өздерінің құқықтарын білу керек және сол кодекспен жұмыс жасау керек. Алайда елімізде риэлторлық қызмет көрсететін 2000-нан астам компания бар. Олардың қызметін қадағалайтын құзырлы мекеме жоқ. Сол себепті де риэлторлар қауымдастығы сауда және интеграция министрлігімен бірлесіп ұлттық стандарт жобасын бекітті. Что это такое? Когда будет национальный... Ұлттық стандарт дегеніміз риэлторларға қойылатын талаптардың ортақ жүйеде бақылануы. Енді шарт бойынша бұл мамандардың кәсіби білімі тексеріледі, денсаулығы ескеріледі. Мамандарды санатқа бөліп жіктейміз, арнайы сынақтан өткізіп, сертификат береміз. Ал тәртіпке бағынбағандар бұл қызметтен ысырылады. Қазір жаңа жобаны енгізу жұмыстары жүріп жатыр. Ұлттық стандарттың тағы бір тиімділігі риэлторлардың электронды ортақ тізімі жасалады. Осыған дейін көп адамдар риэлторларға алданып, ақшалары алаяқтың қолында кете барды. Енді жаңа жоба бұған мүмкіндік бермейді. Сіз таңдаған маманның аты жөні, кәсіби біліктілігі, тәжірибесі электрондық тізімде айқын көрініп тұрады. Осылайша жаңа бастамамен жайлы баспанаға қол жеткізуге мүмкіндік бар. Раушан Сайлауқызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.